Жана окуу жылынын басталууна санаулуу күндөр калды. Ата-аналар балдарына мектепке кажетті заттарын сатып алатын кез. Осыған орай Кордай ауданы орталыгында мектеп товарлары жәрмеңкесі өтті. Аталмыш шара мектепке жол республикалык акциясы аясында ұйымдастырылып отыр. Бұл жәрмеңкенің басты мақсаты ата-аналар алысқа бармай балаға қажетті барлық мектеп құралын бір жерден алу. Және аз қамтылған көп балалы отбасылардың балалары, жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды қолдау. Сондай-ақ қараша халыққа қажетті заттарды төмен бағада ұсыну. Шараға Кордай ауылының 10-нан аса кәсіпкері қатысып, отандық және жергілікті жерде өндірілетін тауарларды тиімді бағаға ұсынды. Тиісінше мектеп формалары мен кеңсе тауарларына сұраныс артқан. Он сауда шатырында оқушыға қажетті заттардың барлығы қойылған. Сатушылар мен сатып алушыларға мерекелік көңіл сыйлау мақсатында аудандық мәдениет үйінің өнерпаздары ән шырқап, өнерлерін паш етті. Жәрмеңке соңында аудан әкімінің орынбасары Дамира Сүгірбай акцияға қатысқан барлық кәсіпкерлерге аудан әкімі Мәден Мұсаевтың алғыс хатын табыс етті. Айта кетейік, ауданда мектепке жол акциясы тамыз айында бастау алып, ауданның кәсіпкері мен еріктілері бүгінгі таңда 465 баланы жаңа оқу жылына мектеп формасы мен қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етті. Тамыз айынан 31-ге дейін тағы да 335 баланы қажетті керек жарақтармен қамтамасыз ету күн тәртібінің жоспарында тұр. Сонымен қоса Қазақстан халық ұлттық қорының жоғарыда аталған санаттағыдағы 800 балаға акция аясында көмек көрсету бойынша жұмыстар атқарылып отыр. Тахмина Талибжанова, Ерболат Шақаш, 77 News.